Елімізде пайдалы қазба қорлары сарқылып, кен орындары таусылып жатыр. Тіпті экология, геология және табиғи ресурстар министрі алдағы уақытта мұндай қорлардың саны күрт артуы мүмкін дейді. Сондықтан шұғыл түрде геологиялық зерттеу жұмыстарын жандандырып, жаңа кен орындарын табу қажет деп отыр. Жалпы елімізде қанша кен орны бар? Маңызды қазба байлықтар қанша жылға жетуі мүмкін? Тілшіміз айтсын. Еліміздің жер қойнауы қазба байлықтарға бай, бірақ оны өңдегенді қойып, дұрыс өндіре алмай отырмыз. Мұны мемлекет басшысы да айтып, геологиялық дамудың жаңа бағдарламасын әзірлеуді тапсырған еді. Бүгін экология, геология және табиғи ресурстар министрі сол маңызды құжаттың тұжырымдамасын үкіметке алып келді. Ауқымды жобаның қолға алынуы бекер емес, өйткені ондаған жылдар бұрын ашылған кен орындары шетінен таусылып жатыр. Мәселен, Қызылорда облысында жыл сайын мұнай өндіру көлемі 1 миллион тоннаға азайған, Ақтөбе, Маңғыстау облыстарында да қара алтын өндірісінің көлемі көңіл көншітпейді. Ал Шығыс Қазақстандағы жағдай тіпті қиын. Мұнда Шемонай, Қазірян елді мекендерінде ірі қорғасын, мырыш кен орындарының қоры түгелдей таусылып жабылып қалған. Әрі олардың қатары жақында тағы толығуы мүмкін. Ал 25-40 жылдарға таман Орловская, Малеевская, Тишинская, Ридер, Сокольная сияқты кен орындарында да пайдалы қазба қорларының толықтай сарқылуы күтілуде. Геологиялық саланың алдында тұрған өзекті проблемалардың бірі қорлардың толықтыру деңгейінің төмендігі. Яғни сарқылған қордың орнына уақытында жаңасын ашпаймыз дейді министр. Бұлай жалғаса берсе экономикасы мұнай мен газ секілді шикізатқа тәуелді Қазақстан үшін ауыр соққы болуы ғажап емес. Сондықтан Мағзұм Мырзағалиев геологиялық зерттеулерді кешіктірмей бастау керек дейді. Өйткені пайдалы қазбаны тауып, оны өндіру үшін де 10-15 жыл қажет. Премьер-министр де мәселені қазірден қолға алып, алдын ала қамдануды тапсырды. Оның үстіне бұл инвестиция тартып, жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Жаңа кен орындарын ашқан кезде жаңа өндірістік кешендерін құрылады. Бұл 6 триллион теңгеге дейін инвестиция тартып, 20 мыңға жуық жұмыс орындарын құруға мүмкіндік береді. Геологиялық барлау жұмыстарын жүргізген кезде геофизикалық зерттеу мен жерді қашықтан зондтаудың жаңа әдістерін қолдану керек. Ал геологтар ашылған кен орындарының сарқылуы қазба байлықтарының таусылуы деген сөз емес дейді. Айтуларынша Қазақстан жерінің 23% ғана зерттелген. Сондықтан еліміздегі табиғи ресурстар жүздеген жылдарға жетеді дейді. Мысалы зерттелгенде ол жердің бет жағындағы тай жерлер зерттелуі мүмкін. Ал оның астындағы бірте-бірте мысалы кезінде біздің экономикалық жағдайымызға немесе техникалық жағдайымызға байланысты терең қабаттарды дұрыс зерттей алмаған болармыз. Соны қазір қарауымыз керек әрі қарай.